Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма, біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады, сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын, өтініш достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын, соның ішіне өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-та ашуланып бірдеме жазып қаламыз, WhatsApp-та бір қатемен бірдеме жазып қаламыз, WhatsApp-та бір керек емес нәрсе жазып қаламыз да, и бірден өшіріп тастағымыз келеді, ол оқи алмайтын. Бұл хабарлама ол әлі оқыған жоқ, егер көк болып жанып тұрса, онда ол оқыды деген сөз. Өкінішке орай жіберіліп қалды, бірақ сонда сіз өшіріп тастай аласыз, ода өшіріліп қалады. Үстіне басып тұрамыз, жоғары жағында корзинаға басамыз, корзина деген өшіретін, басамыз да у всех деген бар. Удалить у меня тек сізде өшіріледі, отмена беріп тастауға болады, байқамай, ой керек емес, мен өшірмейін деген сияқты. Удалить у всех десеңіз, собеседникті де өшіріліп қалады, болды. Голосовойды да дәл солай өшіріп тастауға болады. Мысалы, йо дегенде тағы да өшіріп тастаймын. У всех қыз. Болды, Кирилл деген бауырымыз, бір-бірімізді 17 жылдай танимыз. Так. Менде бір адам болды, осы барлығын жіберіп жатты, түгел өшіріп тастайды, бірақ мен оқып аламын. Ол оқып алып үлгерді, бірақ сонда да онда данный сообщение удалено деп тұрады, егер осындай. Так, мен мына чаттарды да стикерлерді өшіріп тастай аламын. У всех деген болды. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар, ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кіреміз. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.